Үшінші курстың госэкзаменінен біздің курстармен дайындалуға керемет мүмкіндік. Видеоның соңына дейін көріңіз. Жалпы, білесіздер, менде физиология, биохимия, патофизиология, фармакология деген өте сапалы курстар бар. Ол курсты оқып шығып, қаншама күшті нәтижелер көрсеткен студенттер. Сабақ айтып жүріп, 85-95 алып жүрдім. Үш рубежкада 95, 95, ең соңғысында антибиотиктер бойынша мен 100 алдым. Қызығушылығым кәдімгідей оянды именно сіздің видеоларыңыздан кейін. Бүткіл рубежкамда күшті күшті жетістікке жеттім, 90, 90 плюс алып, бәрінен, каждыйынан 90, 92, соңынан мына дүйсенбі күні тапсырып шықтым. 95 алдым. Студенттердің отзывтарын күнделікті видеолардан көрген боларсың. Осы сабақтардың барлығын мен саған бір жерге жинақтап, госке дайындалуға керемет бір мүмкіндік жасап қойдым. Бағасы өте тиімді, бірақ мен саған осы сабақтарға мамырдың 15-іне дейінгі аралықта доступ беремін. Сол аралықта сен осы сабақтарды қарап, экзаменге дайындала аласың. Бағасы өте тиімді, сіздер үшін барлық қолайлықтарды жасап қойдық. Сонымен қоса, мен сіздердің рубежка экзамендеріңізде болып жатқан тесттерді жинақтап қойдым. Ол курсты алған студенттерге осы тесттердің документтерін де беретін боламын. Бұл тест сіздерге дайындалуға керемет мүмкіндік. Толық ақпарат алып, тіркелу үшін біздің биодағы WhatsApp нөмірге жазыңыз. Барлығы сол жерде айтылған: 12 ай, 24 айға бөліп төлеу, барлығы қарастырылған. Тіркеліп үлгеріңіздер, дайындықты ертерек бастаңыздар.